Бүгін Тасқал ауданының әкімі Алдияр Халиялы басқа қызметке ауысуына байланысты лауазымнан босатылды. Осыған орай аудан активі 3 жылдан астам аудан әкімі қызметін атқарған Алдияр Халиловты құрметпен шығарып салды. Жиынға облыс әкімі Ғали Есқалиев те қатысып, біліктілігімен және іскерлігімен танылған Алдияр Сансызбайұлына еселі еңбегі үшін алғыс білдірді. Алдияр Халилов Тасқала ауданы әкімінің орынтағында тура 3 жыл 3 ай отырды. Бұған дейін Шыңғырлау және Бөрлі аудандарына басшылық етіп, жаңашылдығымен, бастамашылдығымен және іскерлігімен танылған ол Тасқала ауданында да толымды еңбек етті. Жергілікті халық біздің әкім не істемеді дейді. Бұл пікір әзілден гөрі шындыққа жақын. Өйткені Алдияр Халилов әкім болып келген күннен бастап ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына тың серпін беретін жобаларды жүзеге асырды. Аудан әкімінің еселі еңбегін өңір басшысы Ғали Есқалиев лайықты атап өтті. 2018-2021 жылдары ауданға тартылған инвестиция көлемі 160% артса, аудан бойынша өндірілген ауылшаруашылық өнімнің көлемі 150% артып, 10,5 миллиард теңгені құрады. Пайдалануға берілген тұрғын үй көлемі 2 есе артып, жалпы құрылыс жұмыстарының көлемі 170% артқан. Айтар болсақ, Аққурай болашақ облыстық маңызы бар автомобиль жолына орташа жөндеу, Тасқала ауылының көшелері мен үш шағын ауданның жолдарын күрделі жөндеу, екінші Сезін Мерей ауылдарына кіреберіс жолдарын орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Тасқала ауылының су құбыры тартылмаған көшелеріне Мереке Қалмақ ауылдарына су құбыры тартылып, Тасқала ауылында 3 бөлмелі 7 тұрғын үй және 3 қабатты 2 тұрғын үй салынып пайдалануға берілді. Тасқала ауданының ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасына облыста алғашқы болып қатысуында да аудан әкімінің тікелей үлесі бар. Бағдарлама аясында 2 миллиард 149 миллион теңге тартылып, 3 мектеп, 1 мәдениет үйі, 35 көше жолы күрделі жөнделді. Аудандағы айшықты істерге халық куә. Ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы жасалған жұмыстардың өзі біздерді үлкен ауданның орталығын басқа аудандардың орталығына қарағанда үлкен сатыға көтерді. 85%, 90%-ға жақын жолдар күрделі жөндеуден өтіп асфальттанғаны үлкен мәртебе деп есептеймін біздің халық үшін, біздің тұрғындар үшін. Енді шаруашылықта жақсы өркендеп, тіпті ана мал басын салыстырып қарасақ, әр манағыдай ірі қара саны 123%-ға өскен, қой мен ешкі саны 123%-ға өскен, жылқының басы осы 3 жыл ішінде 2 есеге жақын 189%-ға өсіп өркендеді. Алдияр Халилов осы 3 жыл ішінде аудан халқының тұрмыс тіршілігін түзейтін жобаларды батыл енгізді. Облыста алғашқы болып отбасылық бизнес аясында тұрмысы төмен отбасыларды үй құстарын өсіріп, өнімін саттыққа шығаруға шақырды. Балапаннан бастап сатып алушыға дейінгі барлық жұмысқа әкімдік тікелей қолдау көрсетті. Шекаралас өңірде соңғы жылдары қолға алынған қанатқақты жобаның бірі ұжымдық бау-бақша шаруашылығы. Біз Алдияр Сансызбайұлынан жастар болып еңбектенуді үйрендік. Яғни еңбектену арқылы табысқа жетуді үйрендік. 2 жыл қатарынан жастар бақшасын отырғызып, соның өнімін көріп, жастар болып еңбектендік. Ауданымызда құрылыс нысандарының көп болуына байланысты, өткен жылы жасыл еңбек жасақтарының біздің ауданымызда көбірек жұмыс жасауына байланысты, жастар көбірек жұмысқа орналасып, жастар да, ата-аналар да өте риза. Аудан активі алдында сөз алған Алдияр Халилов келісіп пішкен тонның келте болмайтынын, күнделікті қызметте аудан халқының сенімі мен қолдауы зор күш бергенін айтты. Елбасының, президенттің саясатын іске асыра отырып, облыс әкімінің қолдауымен міне ауыл ел бесігі бағдарламасы сол кезінде ең алғашқы бағдарламаның бірі осы Тасқаладан басталды. Жаңа айтып отырған жолдар болсын, жарық көше жарықтары болсын, мектептердің жөндеуі болсын, осындай бағдарламаларға Тасқаланы мен бәрін қосып отырдым. Енді жаңағы бақшасы болсын, балығы болсын, бөгеттердің жөндеуі болсын, көгалдандыру болсын, мен өте сенімдімін, тасқалықтар осыны арғаты жалғастырып, әр ауыл көкпінбек жасылданып, қасында бөгеті болып, балықтарын ұстап, бақшаларын егіп, өздерінің өнімдерін, өздерінің еңбектерімен, өздерінің жағдайларын жасайды деп толық сенімдімін. Жиын соңында облыс әкімі Алдияр Халиловке алғыс хатпен естелік сыйлық табыстады. Тасқалалықтар аз уақыттың ішінде бастамашыл, әлеуметшіл, ел жұртқа жаны ашитын басшы ретінде танылып үлгерген аудан әкіміне алдағы қызметінде толағай табыс тіледі. Динара Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.